Ұстаз, енді дінімізде осы Рамазан айының соңғы 10 күндігіне аса мән береді. Иә? Алғашқы 20 күн осы 10 күндікке дайындық деп жатады. Не себептен соңғы 10 күндік? Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахир рахманир рахим. Асақам көрекше мейірімді Алла Тағаланың атымен бастаймыз. Біріншіден Алла Тағаланың осы уақытқа дейін жаңағы оразаға жеткізіп, оразасын ұстатып, осы уақытқа дейін құлшылығын жасатып, Алланың өзінің сөзі Құранды оқытып, өзінің мейіріне бөленетіндей бір жағдайларға жеткізген үшін мың алғыс, мың шүкір, әлхамдулилла. Соңғы міне 10 күндіктің табалдырығында тұрмыз. 10 күндік шынды айтқан кезде ол жаңағы алдындағы 20 күннен артық тұрады дедік. Оған дейін де айтып бере жатырмыз ғой. 10 күндіктің жаңағы артықшылығы, 10 күндіктің маңыздылығы өте зор болғандықтан 20 күндік ол бір бәйгеге атты қосатын кезде бір алдын ала суытады ғой. Сол сияқты мұсылманды 20 күн бойы бойын оразаға үйретеді, аузын дұғаға үйретеді, Құранға көзін үйретеді. Толық мұсылман образына кіреді ғой, енді оразашы. Құлшылық жасаушы адамның образына кіреді да. Ол құлшылыққа бойын үйретеді әбден. Өзінің жылдамдығын қосады одан кейін. Жылдамдығын қосады деген екінші нәрсесі, мына бәйгеге қосқанат жаңағы мысал келтіргендей, уже соңғы бір мәреге жақындайтын кезде, финишный прямой дейді ғой, иә, соңғы мәреге жақындайтын кезде бар күшін салады, иә, қамшы баса бастайды. Өйткені ол жаңағы жылдамдығын үдету керек, көп амалдар жасап үйрену керек та. Енді көп амалдар жасап үлгеру керек, үйрену керек, көп амалдар жасап үлгеру керек та. Өйткені 10 күндіктің қадір ерекше. Ол күндерде, ол күндердің түндерінде қадір түні жасырылған. Қадір түні жасырылған. Қадір түні ол Алла Тағала Құранда өз айтқандай мың айдан қайырлы деді. Мың айды біз 83 жыл 4 ай деп есептеп, соған сәйкес дейтін болсақ, осы 83 жыл 4 айдан да қайырлы болып тұр. Демек, осы 10 түннің, 10 күннің бірінде Алла Тағала қадір түнді жасырдым деді ме, сіз 10 түннің бірінде қадір түніне сәйкес кеп қап ұсақ бір амал жасасаңыз, ол 83 жыл 4 ай тоқтамай үздіксіз сол амалы жасағаннан да жақсырақ. Иә, 100 теңге садақа бердіңіз. 84 жыл бойы 100 теңге беріп жүрген болып естілмеді? Одан да көбірек. Одан да көбірек. Немесе екі рақат намаз оқыдыңыз, немесе бір бет Құран оқыдыңыз, немесе бір дұға жаттадыңыз, немесе отырдыңызда бір 10 дұға Алладан өтініп тілек жасадыңыз. Сіздің кез келген осындай бір кішкентай амалыңыз 83 жыл 4 айдан да артық болайын деп тұр да. 83 жыл. Ол бір адамның өмірі ғой, бұл жеткен кезде. Неге енді Алла Тағала осы қадір түн бір түнді, ол бір түн деген 24 сағат емес қой, бір түн деген ол 12 сағат болу мүмкін, 10 сағат болу мүмкін да. Осы бір түнді неге қайырлы қылды, неге жақсы қылды? Өйткені Алла Тағаланың мына ислам үмметіне, Мұхаммед пайғамбарымыздың үмметіне, мұсылманмын деп өзін атаған үмметке деген үлкен мейірімі, үлкен мейірімі. Бізге дейінгі қауымдардың барлығы бізден ұзағырақ өмір сүрген екен. Иә, Нұх пайғамбардың өмірі, мысалы өзің айтып жатсың, иә, Адам атамыздың өмірі, Ибраһим пайғамбар болсын, оған дейінгі, одан кейінгі пайғамбарлар, қауымдар болсын, олардың өмірлері ұзақ болды. Өмірлері ұзақ болғаннан кейін мұсылмандары оның ішінде көбірек амал жасайды, көбірек сауапты амал жасайды. Сол қауымдардан амал тұрғысында қалып қалмас үшін, сол қауымдармен бірдей уақыт құлшылық жасау үшін, аз ғұмыр сүрсек те көбірек амал жасап, сол қауымдардың жасаған амалына сәйкес амалға жету үшін, немесе солардан да артық амал жасап, артығырақ дәрежеге жету үшін Алла Тағала кейбір күндерді, кейбір түндерді қайырлы қып, сол күндерде жасалған амалдардың сауабын еселейді екен да. Сауабын еселейді екен. 10 түннің әрбір түні қадір түні болу ықтимал болғандықтан осы 10 түн ол алдындағы 20 күннен қайырлы, 20 күннен артық. Сол үшін оны ерекшелейміз да.